Сүйектің құрылысы мен химиялық құрамы сүйек ұлпасының макро және микроскопиялық зерттеу туралы бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы. Жалпы оқушылар сендер білесіңдер, иә, сүйек дәнекер ұлпасының бір түрі. Жалпы сүйек ұлпасы тірек қимыл жүйесінің негізі болып табылады. Сүйектердің оқушылар көпшілігі екі қабаттан тұрады. Яғни олар сыртқы қабаты тығыз қабаты және ішкі кемікті зат. Яғни бұл ұлпа, жалпы сүйек ұлпасы әсіресе денеде жалпақ және түтікті тәрізді сүйектің басында шоғырланған екен. Енді сүйектің макроскопиялық құрылысына тоқталатын болсақ, жалпы бізде сүйек қаптан, сүйектің кемік затынан, суретте көрсетілгендей, сүйектің сары кемігінен, сүйектің тығыз затынан және қан тамырларынан тұрады екен. Кемікті зат, жалпы сүйек механикалық жүктемеге ұшырайтын бағытқа сәйкес доға тәрізді орналасқан табақшалардан тұрады екен. Енді сүйек қап дегеніміз не? Сүйектің сыртынан созылғыш, қаптап тұрған созылғыш ұлпаны біз сүйек қап деп атайды екенбіз. Құрылысы бойынша онда жаңағы сүйек қапта суретте көрсетілгендей қан тамырлар мен жүйке ұштары, яғни рецепторлар орналасқан екен. Қызметіне келе тоқталатын болсақ, сүйектің тірі жасушалардың қоректендіру, оттегін жеткізу және зиянды заттарды шығару, сүйек сынғанда немесе жарылғанда оны қайта қалпына келтіру қызметтерін атқарады екен. Сүйектің өсу жолдары, жалпы жуандап өсу, яғни түтік тәрізді сүйектерде сүйек қап жаңағы айтқан жасушаларының ішкі қабатының бөліну есебінен жүреді. Бұл сондай-ақ жалпақ сүйектердің барлық бағытта өсуін қамтамасыз етеді екен. Одан кейін ұзынынан өсу дейді, суретте көрсетілгендей. Түтік тәрізді сүйек жаңағы басының бетінде болатын шеміршек ұлпасы есебінен жүзеге асады екен. Енді жалпы ағзаның толық сүйектенуі балалар дененің өсуі тоқтаған кезде 20-25 жастан жүзеге асады екен. Енді сүйектің жасушаларына тоқталатын болсақ, сүйектің жасушаларына, яғни остеоцит, остеобласт және остеокласттар жатады екен. Енді остеоциттер дегеніміз не? Яғни суретте көрсетілгендей өсінділері бар, домалақ немесе сота жасушалар екен. Яғни бұлар сүйектің негізгі жасушалары болып табылады. Одан кейін келесі бізде остеобласттар, яғни қалыптаспаған жас жасушалар. Олар сүйектің өсуіне және зақымданған соң қайта қалпына келуінде маңызды роль атқарады. Одан кейін келесі бізде остеокласттар, сүйектің тінін жоятын жасушалар, сүйек түзілмей тұрып алдымен шеміршекті қанға қалыптасады екен. Енді жаңағы біздің айтқандарымыздың барлығы ол бізде сүйектің макроскопиялық құрылымы, иә. Енді қазір біз сүйектің микроқұрылымына тоқталатын боламыз. Жалпы сүйек жасушалары қоректік заттармен және оттекпен қамтамасыз ету үшін арнайы жүйе остеон қалыптасады екен. Остеон дегеніміз, яғни ол суретте көрсетілгендей мына жерде бізде бір-бірінің үстіне қойылған саңылауы бар пластинкалардан құрастырылған цилиндр сияқты болып келеді екен. Енді цилиндрдің ортасында балалар капиллярлар мен жүйкелер бар өзек, яғни канал болады. Міне суретте көрсетіліп тұр бізде. Остеоциттер пластинкаларының арасына орналасқан екен. Міне жаңағы біз айтқан остеоциттер. Мына бізде орталық өзек қан тамырлары орналасқан, мыналар бізде пластинкалардың арасында орналасқан, ортасында орналасқан остеоциттер, ал мыналар бізде цилиндр пластинкалары екен. Енді жаңағы айтып кеткен остеондардың байланысуы, яғни құрылымына тоқталатын болсақ, көрші остеондар бір-біріне бұрыш жасап орналасқан, көрдіңдер ме, мінекей бұрыш жасап орналасады. Олардың арасында коллаген болады екен, яғни шеміршек заты болады. Енді бұл остеондардың остеон байланысының маңызы неде? Яғни байланысудың осындай түрі остеондарды өзара бекітуге және сүйекте тармақталған тор түзетін қан тамырларының бірігуіне мүмкіндік береді екен. Жалпы бұл жүйе сүйек ұлпасының беріктігін қамтамасыз етеді екен.
Енді сүйектің химиялық құрамына тоқталатын болсақ, олар бізде бейорганикалық заттар және органикалық заттардан тұрады екен. Бейорганикалық заттар, яғни кальций тұздарынан, және органикалық заттар асин нәруызынан тұрады екен. Енді кальций тұздары жалпы сүйекке беріктік және қаттылық қасиетін береді, ал асин нәруызы сүйектің серпімділік, эластикалық және иілгіштік қасиеттерін арттырады екен. Жас ерекшеліктер және сүйек құрамына тоқталатын болсақ, балалар сендер білесіңдер, иә, органикалық заттар көп болады. Олардың сүйектері эластикалық және серпімді болып келеді. Сол себепті де кішкентай балалардың 4 және 7 жас аралығында балет және цирк секцияларына қатысуға қолайлы. Себебі ол уақытта балалардың сүйектері эластикалық және серпімді болады. Одан кейін келесі ересектер мен қарттардың, яғни жас өскен сайын органикалық заттардың мөлшері сүйектерінде азаяды екен. Сүйек иілгіштік қасиетін жояды және морт сынғыш болып келеді. Сонымен жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз аяқталды. Сүйек жасушалары тыныс алатынын дәлелдеу керек. Сіздерге тапсырма, оны жүзеге асыруға қандай құрылымдар мүмкіндік береді деген сұраққа жауап береміз. Остеон жүйесі дегеніміз не екен, сызба түрінде көрсету керек. Одан кейін келесі тапсырма, түтік тәрізді сүйек пен жалпақ сүйектердің ұзынынан және жуандап өсу үдерісінің айырмашылығы неде екенін жазуымыз керек.